зейнетақы менен жәрдемақы мөлшері асты. Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Зейнетақы төлемдерінің ең төменгі мөлшері 68,2 мың теңгеден 77,4 мың теңгеге өсті. 2,2 миллион зейнеткердің барлығының зейнетақысы көтерілді. Мүгедектік және асыраушысынан айырылған жағдайда төленетін жәрдемақының мөлшері асты. Сондай-ақ әйелдерге бала тууға байланысты төленетін мемлекеттік қолдаудың мөлшері өсті. Республика бюджеттен жұмыс істемейтін ата-аналарға бала күтімі бойынша жәрдемақы тағайындалады. Оның мөлшері биылдан бастап 8,5%-ға өседі. Жаңа жылдан бастап көп балалы отбасыларға арналған жәрдемақы мөлшері де артады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.